Сапалы жылы әрі бағасы қол жетімді көптің көңілінен шыққан ресейлік және беларусиялық тауарды енді атыраулықтар да сатып алады. 20 қаңтар күні басталған аяқ киімдер жәрмеңкесіне біздің түсірілім тобы да барып қайтты. Жағымды жаңалықты ести сала дүкенге келген қала тұрғындарының бірі Анна Беляева көздің жауын алатын аяқ киімдер арасынан ол өз көңілінен шыққан тауарды бірден тапты. Бүгін өзіме қатты ұнаған аяқ киімді таңдап сатып алдым. Сапасына сын жоқ. Киіп көріп бірден ұнаттым. Өте ыңғайлы. Қуанышымда шек жоқ. Бұған дейін мұндай жәрменке Нұр-Сұлтан, Алматы, Ақтөбе, Орал қалалары мен Шығыс Қазақстанда өткен. Атырауда алғаш рет ұйымдастырылған Беларусь жәрменкесінде аяқ киімнің сан түрі бар. Түсі мен стилі де әр алуан. Қой жүнінен жасалған тауар қатты суыққа да өте шыдамды. Көрші елден әкелінген ерлер мен әйелдер аяқ киімінің басты ерекшелігі оның ортопедиялық негізде жасалғанында. Мұндағы аяқ киімдердің бәрі таза былғары мен қой жүнінен. Бір ерекшелігі тауар ортопедиялық негізде жасалған. Мұнда табаны жалпақ, сүйегі шығыңқы және кез келген ерекшелігі бар адамдарға аяқ киім табылады. Беларусь аяқ киімдерінің жәрменкесі шаһарда қаңтардың 20-сы мен 30 аралығында өтеді. Дүкен демалыссыз күн сайын таңғы 10:00-ден 19:00-ге дейін жұмыс істейді. Орналасқан жері Динанұр Пейісов атындағы мәдениет үйінің төменгі қабаты. Небәрі 6500 теңгеден басталатын сапалы тауарды сатып алудан сіздер де қапы қалмаңыздар. Қымбат Айырғыз Алихан Хайдар, жаңалық қызметі.